Үкілі үміт шығармашыл жастарды қолдауға арналған жобасының аясында «Ғасырлар өрнегі» атты көрме өтті. Оған Ақмола және Ақтөбе облыстарының өкілдері қатысып, киізден жасалған 60-ға жуық бұйымдарын ұсынды. Бұл жобаның басты мақсаты жас суретшілерге, өнер шеберлеріне қолдау көрсете отырып, салт-дәстүрімізді насихаттау болып табылады, дейді ұйымдастырушылар. Көрме 3 тамызға дейін жалғасады. Бұл көрменің мағынаны өзінің жаңағы ұлттық сипатын сақтай отырып, халықтық сипатын сақтай отырып, сонымен бірге жаңа заманның жетістіктерін, өнердегі игеріліп жатқан жаңа заманның жетістіктерін қолдана отырып, осы жаңа заманға сай, жаңа заманның адамдар тұтынатын дүниелер жасап отырғандығымен ерекше. Жай ғана бұрынғыны қайталап қоймай.